Чехияда соғыста қаза тапқан қазақстандық жауынгерлердің жерленген жері табылды. Қан майданда мерт болған жүздеген марқұмның заты, аты жөні Прагадан жіберілген тізімде болған. Олар еліміздің әр түрлі өңірінен майданға шақырылған отандастарымыз. Бұл тізім қазір петропавлдық тарихшыларының қолында. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінің еңбек сіңірген профессоры тізімі бойынша 4 адамның туған туысын тауып алған. Через своих коллег, через историков. Мен бұл тізімді өзімнің тарихшы достарым арқылы Қазақстан бойынша таратқым келеді. Қазір Чехиядан солтүстік қазақстандық Виктор Атьковтың моласынан алынған бір уыс топырақты күтіп отырмыз. Бұл мәліметтер соғыста іс-түссіз жоғалған жауынгерлердің туыстарына қызықты болады деп ойлаймын.